түн таң жарықтан көретіндеріңіз. Ағылшын тілін жылдам үйренудің тәсілдері қандай? Көк жазықта ауыл күні атап өтілді. Талдықорғанда зейнеткерлерге арналған белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылды. Танымды дерек, сүбелі сұхбат, қызықты мағлұмат алтақуа. Жаз аяқталып, күз басталғаннан кейін әдетте адамдарда авитаминоз басталады, яғни ағзаға көптеген микроэлементтер жетіспейді, мысалға Д дәрумені десек те болады. Сондықтан оның барлығын адам тек қана өзі күнделікті жейтін тағамынан алады. Сондықтан барынша пайдалы, витаминдерге бай, микроэлементтері көп, дұрыс тамақтануды қолға алыңыз. Ендеше дәл қазір біз өздеріңізге ас болсын айдарын ұсынғымыз келіп отыр. Міндетті түрде өзіңіз де жасап көріңіз үйіңізде. Таңғасқа жеңіл, тойымды әрі денсаулығыңызға пайдалы тағам жасағыңыз келет. Бірақ не әзірлейтініңізді әлі ойластырмадыңыз ба? Онда сіз үшін ас болсын айдары құрамы майлар мен ағуыздарға бай кинодан салатын сынат. Ол үшін бізге 50 грамм киноа, 100 грамм черри, 1-2 дана қияр, 150 грамм рукола, 120 грамм тауық еті, тоз, бұрыш, зәйтін майы қажет. Ең алдымен дәнді дақылымызды ыдысқа салып, суда пісіріп аламыз. Содан кейін табамызға май құйып, туралған тауық етін қуырамыз. Үстіне дәмдеуіш қосып, жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте көкөністерді дайындаймыз. Черри қызанағын, қияр және рукола жапырақтарын видеодағыдай мөлшерде турайымыз. Дәнімізбен тауық еті дайын болды, енді салатымызды шұңғыл ыдыста үстіне зәйтін майын құйып, жақсылап араластырамыз. Мінекей, кинодан дәнді дақылынан жасалған салатымыз дайын. Үйдегілеріңізді қуантып, міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Нұрғила Нұрболғызы, Әділ Құттыбаев, Бауыржан Сатыбалды, Таңжарық бағдарламасы. Біз әрмен қарай жалғастырайық. Біздің қонақжай студиямыздың төрінде алғашқы меймандарымыз бар екен. Қайырлы таң, өздеріңізге таныстыра кетейін. Сая Мейірбек қызы және Нұрлан Нұрмолдаұлы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Ерте ойыну қиын емес па? Жоқ, жақсы. Енді көрермендер де көріп отырған шығар, құр қол емес. Қолдарыңызда ерекше біздің қазақтың ең сүйіп тыңдайтын аспабы ғой, иә? Бір біз енді домбыраны естісек, орнымыздан бір ерекше әсер алатын қазақ жоқ шығар, иә, ондай. Енді кемде-кемдеге. Енді осыған орай аға өзіңізбен жақынырақ таныса отырайық, көрермендерімізге таныстыра кетейік. Өзіңіз жалпы осы музыка сабағынан сабақ өткізесіз, дәріс бересіз деп айтайық, өзіңіздің білген түйгеніңізді үйретесіз. Жалпы қазіргі таңда қанша шәкіртіңіз бар? Қазіргі таңда енді балалар жаңағы келіп кетіп жатады, құры жоқ қой бізде. Соған 20 шақты домбыра шертетін балалар бар, арасында ән айтатын балалар бар. Мына Сая қызымыз кішкентай кезінен жаңа тәрбиелеп келе жатырмыз. Биылғы жылы осы қызымыз жаңағы республикаға Абай конкурсына барып келді. Бірақ енді орын алмаса да енді сол конкурсқа барып өзіне бір жаңағы жақсы нәрселерді түйіп келді деп ойлаймын. Негізі бұған дейін де жарыстарға қатыстыңыздар? Иә, бізде ауданымызда жарыстар болып тұрады, көп жарыстар болады. Бір жылдың ішінде 3-4 жарыс болады. Соның ішінде қатысамыз, ауданымыздың мықты-мықты музыканттарының бәрі мықты. Солардың ішінен жаңағы шығуда, алға шығудың өзі оңай емес. Жалпы өзіңіз басқа қандай аспаптарда ойнайсыз? Басқа жаңағы қобызда ойнаймын. Енді ол мен өзімнің негізгі бітірген жаңағы бітіргенім домбыра. Осы өзіміздің Жансүгіров атындағы университетті бітіріп, қазір енді сол балаларға сабақ беріп, музыканы білсін деп, қазақтың жалпы осы домбырасын біліп жүрсін деп,
өздерінің салт-дәстүрін біліп жүрсін деп осындай жұмыс жасап жатырмыз. Сая, өзіңе де сау. Жалпы қанша уақыт болды осы үйірмеге келіп, үйреніп жүргеніңе? 7 жылдан асты. 2-ші сыныптан бастап мен осы үйірмеге қатыстым. Несімен ұнайды? Өзің шештің осы мен домбыраны үйренгім келеді деп, жоқ әлде үйдегілер алып келді ма? Жоқ, мен өзім шештім. Өйткені қатты қызықтым домбыраға. Қазір енді бізде әдетте үйге қонақ шақырсақ, ата-аналарымыз қай баласында қандай өнер бар, соны ортаға шығарамыз. Сендерде де солай ма? Иә. Ең сүйікті бір күйің қайсы? Окей. Балбырауын. Балбырауын. Енді оны сүймейтін қазақ жоқ шығар. Барымыз бір ерекше әсер аламыз ғой оны естіп. Құрманғазы атамызды білмейтін қазақ жоқ. Әрине, жалпы басқа таға қандай бір аспаптарды үйренгің келе ма? Мүмкін қазірден бастап қолға алған шығарсың, қатар алып жүрген деп. Гитараны үйренгім келеді, бірақ та қазір... Қазір тек домбыраны алып жүрсің, е? Түсінікті. Жалпы сабақтан бос уақытта аптасына қанша рет келеді, қанша рет барасың үйірмеге? Сабақтан бос кезде бара берем. Кез келген күні келіп жоқ, өзінің уақытысы бар. Екі күн жаңағы дүйсенбі, бейсенбі күндері келеді балалар. Кружоктың уақыты өзі. Түсінікті. Негізі шамамен қанша жастан бастап үйренуге болады негізі? Домбыраны білмеймін енді. Жаңағы мен өзім 4 жасымнан бастап тарттым. Ал енді жаңағы бала өнерлі болса, жаңағы 4-5 жасынан тарта береді домбыра. Түсінікті. Ал жалпы өзің бос уақытта тағы немен айналысасың? Сабақтан бөлек. Бос уақытта арасында сурет салып тұрамын және ағылшын тілін үйренемін. Тағы немен өзің жалпы өнерге жақынсың ғой, соған қарағанда мына киім үлгіңде өте ерекше әдемі екен. Қалай таптыңдар? Арнайы тіктіртесіздер ме? Иә, тіктіртемін. Қай жерде? Өздеріңіз үлгісін көрсетесіздер ма, жоқ әлде барып сол жақта арнайы мамандар, дизайнерлер бар ма? Өзіміз үлгісін көрсетеміз. Тура сондай ғой, тіктіртемін. Түсінікті. Өзіңізде жалпы орталықта жаңа үйірмеге келетін балақайлардың жасы нешеде? Бірінші, екінші сыныптан, үшінші сыныптан бастап балалар келе береді. Енді олар сол бірінші, екінші, үшінші сыныптан ойнап кетпейді енді. Басында жаңағы біраз үйренеді, содан кейін төртінші, бесінші сыныпқа барған кезде жақсы ойнап кетеді домбыра. Шама, негізі қанша уақыт керек үйрену үшін шамамен? Енді ол баланың қабілетіне байланысты. Әр баланың қабілеті әртүрлі болады. Сондықтан біреуісі тез қабылдап, тез ойнап кетеді, ал біреулері... Балаға да байланысты, е? Иә, байланысты. Нұрал Мұза, енді осы мүмкіндікті пайдаланып, біздің көрермендерді күтіп отырған шығар. Өзіңізге бір қолқа салсақ, ақыры домбыраңыз бар екен, өзіңізбен алып келген. Енді Сүгір атамыздың «Шалқыма» деген күйін орындап берейін.
осындай күй. Шыны керек енді жағына эфирдің тікелей эфир екенде ұмытып кетіппін ғой. Жалпы қалай өзіне баурайды, е? Иә. Өзіммен де бір сұхбаттасып өтсек, жағына басында айттың ғой, ең жақсы көретін киім Бал Браун деп. Енді бір сол Бал Браунды бір естісе қалай болады? Бұл қыз көбінесе ән жағынан, енді бүгін алып дегеніміз сол анау Абай атамыздың конкурсына барғандағы 8 аяқ әні. А қазірдің өзіне қанша күй білесің? 5 шақты күй білем, бірақ та мен күйме айналыспаймын негізі. Көбінесе ән айтады. Ән айтады, иә, бұл қыз ән айтады. Ән айтады, бірақ бүгін қосымша домбыраны да үйреніп жүрсің, дұрыс па? Енді өзіңе де қол қалса қалай болады? Ана 8 аяқ дедіңіз ғой, иә, барлығымыз білеміз, бірақ естіп көрсек. Расында да бойыңда бір ерекше өнерің бар екен. Енді әрмен қарай жалпы жоспарлар қандай? Жақын арада бір өтетін байқау бар ма екен? Мүмкін дайындық үстіндесіздер? Иә, бізде жыл сайын жаңа байқаулар өтіп тұрады. Әртүрлі облыстықта байқаулар болады. Енді сол осы биылғы жоспарымызда байқаулар көп. Басқа да балалар бар. Соларды дайындап бүгін негізі мен ансамблінді алып келсем ба деп ойлап едім, бірақ болмай қалды. Сол енді жаңағы алдымыздағы жоспарымыз осы конкурстарға қатысып, балаларды қатыстырып. Жаңа өзіңіздің ансамбль бар деп айтып өттіңіз. Толығырақ айтып өтіңізші, жалпы немен ол да домбыра, ән айта ма, қалай? Жоқ, ол жерде домбыра. Домбыра мен балалар күй ойнайды. Мендегі балалардың алды жаңағы қазіргі уақытта 5-ші, 6-шы сыныпта оқыса да 5-6 күйлер біледі. Керемет. Енді тағы бір реті келгенде, ол балақайлардың да бір өнерін тамсанып көре жатармыз осы эфирде. Жалпы сай, енді өзіңді дауысыңды естіп жібергіңіз келмейді. Тағы бір ұсыныс тастаса қалай болады? Тағы қандай ән? Өзің білетін күйді орындасаң болады бәрібір. Мүмкін өлең айтқым келе ме? Жоқ, бұл қыз бүгін осы 8 аяққа ғана дайындалып келген болады. Енді тікелей эфир болғандықтан кейін кішкене қобалжу да бар шығар, иә? Түсінікті. Енді жалпы сабақ барысында айтып өтейікші, аптасына шамамен 2 рет өтеді дедіңіз, иә? 2 рет. Бірінші сыныптан бастап қабылдай бересіз? Жоқ, бірінші сыныптың балалары кішірек болады олар енді. Ертерек, иә? Иә, екінші, үшінші сыныптың балаларын жаңағы ақырындап мен үйрете берем оларды. Неге десеңіздер, жаңағы отырыс. Thank you.
біздің көрермендердің да бір сергіп, сәл ойанып қалған шығар, иә. Рахмет, өздеріңізге алғыс білдіреміз. Енді өзіңіздей шәкір тәрбиелі біздің қасиетті ұлттық аспамызды дәріптеп жүрген ұстаздарға алғыс білдіреміз өзіңіздей. Енді тікелей эфирді пайдаланып, мүмкін жақындарыңызға, отбасыңызға сәлем жолдаймын десеңіз, мархаба. Алсая, сенен бастайық. Кімге сәлем жолдағың келеді? Достарыма және ата-анама сәлем жолдаймын. Мен енді өзімнің біріншіден анама және туған туысқандарыма, бірге жұмыс істейтін әріптестеріме әрқашанда сәттілік, осындай амандықта бәріміз жүре берейік деп айтамын. Рахмет, енді уақыттарыңызды бөліп эфирге келіп, осындай домыран үнін естіп қалдық, бір марқайып қуанып қалдық. Енді Сая, өзің енді болашақта әлі талай жарыстар бар деп жоспарлап отырсыздар. Сол жарыстарға қатысып жүлделі орын алсын деген тілегіміз бар. Енді әлі де осы Таңжарқын студиясында өзің бір ерекше, бір жақсы жетістігімен келесің деген сенімдеміз. Аға, өзіңізге де сәттілік тілейміз. Қолға алған бастамаларыңыз барлығы берекелі болсын, шәкірттеріңіз көп болсын. Енді ұстаздан шәкірт озы дегенде, өзіңізден де керемет, ерекше өзіңіздің тәрбиеңізді алған шәкірттеріңіз көп бола берсін. Біз тек қана қуана-қуана өздеріңізді тікелей эфирге осында шақырып, біз де мәз болатын едік. Енді эфирді әрмен қарай жалғастырайық. Құрметті көрермен, қалай ойлайсыз, күнделікті кез келген адам пайдаланатын құрылғы қандай? Әрине, ол үтік. Өйткені жұмысқа барсақ, сабақ болсын, басқа да бір кездесулерге барсақ, әдетте киетін киіміміз барынша жинақы, тегіс болу үшін қырдыстың барлығын жазатын, әрине, үтік. Оның кез келген үйде бар, бірақ оның өзіндік тарихы да жоқ емес. Ендеше дәл қазір бір тарих айдарында осы үтіктің қайдан қай жылы шыққандығын білеміз. Ең алғаш үтікті кім жасағаны туралы нақты дерек тарихта кейінгі үтіктердің пайда болуына жол ашты. 18-ші ғасырда темірден құйылған үтіктер пайда болды. Бұл үтіктерді отқа қойып, қыздырып, киімнің қыртысын жазу үшін қолданды. Алайда олар ауыр әрі пайдалануға ыңғайсыз болды. Сонымен қатар бағасы да өте қымбат еді. Сол себепті үтікті тек ауқатты адамдар ғана қолдана алады. 19-ші ғасырда үтіктердің жаңа түрлері пайда болды. Француздар киімді үтіктеу үшін арнайы ыдысқа шоқ немесе ыстық көмір салынған үтіктерді пайдаланды. Бұл үтіктердің түтін шығару үшін арнайы түтіктері болды. Әрі олар сәндік элементтермен әрленді. Электрлі үтіктің пайда болуы. 1882 жылы Сили Генри есімді американдық өнертапқыш алғашқы электрлі үтікті жасап шығарды. Бұл үтіктердің қолданысқа енуі адамдардың өмірін едәуір жеңілдетті. Уақыт өте келе үтіктер жетілдіріліп, олардың салмағы жеңілдеп, түрі ықшымдала түсті. Заманауи үтіктер. Қазіргі таңда үтіктердің түрлері көп. Бұмен жұмыс жасайтын үтіктер табанак, кермика үтіктер, алюминий үтіктер. Бұлардың басқаларға қарағанда айырмашылығы тез қызып, тез суиды. Асты керамика үтіктер умаждалуды түзете отырып, матадан ыңғайлы жылжиды және оңай тазаланады. Ақтолқын Асқарқызы, Бауыржан Сатыбалды, Таңжарық бағдарламасы. Ескелді ауданына қарасты Көкжазық ауылында алдыңғы апта ауыл күні атап өтілген екен. Жалпы ауылдың барлық жетістіктері келушілердің назарына ұсынылды, концерттік бағдарлама да ұйымдастырылды, сонымен қатар тұрғындарға ақ дастархан жайылған екен. Ұлттық ойындарды да ұмытпай, түрлі осы келген жандардың арасында ойнатылған екен. Ал осы бір ерекше тойды, думанға толы күнді менің әріптесім әділ түсіріп қайтқан екен. Ендеше бірге көрейік, қалай өтті екен. Көпті көргеннің еле бақылын, көпшіл мінезім, кемел, нақылым. Асыңды дәмді әзірлей берші, ауылға ана келе жатырмын. Деп Ақын Мұхтар Күмісбеков жырлағандай, біздің келесі тұрақтаған ауылымыз Ескелді ауданы болды. Бұл жерде Көкжазық ауылының мерекесі тойланып жатыр.
жатырмын. Білемін жоқ қой менен жақының. Арғасқа неге батылым. Алаңдай берме сағынып сені. Ауылғана егеле жатырмын. Баршасына қызық болып тұрған мынан нәрсе шығар, өйткені мынандай асқы бақты көпшерден көре бермейсіздер. Бәріміз көретіміз мынау сияқты, кішкенде ғана түрлері шығар, бірақ мынау енді ерекше болып тұр. Бұл жерде көрсетсеңіз, қарбыз, алма, сарымсақ, тіпті бұл ауылда картошкенді өсіруге болады екен, және алмұрт. Мына арба тіпті ерекше. Жүгері, бұрыш, мынаны ең алып кететін болсаң бір қыз. Жамбағуа болады. Демек ауылда осының барлығы өсірілетін шығар. Сұрастырып көрейік. Орыстар өсіреді енді көйін қалдырып. Одан кейін жүгері өсіреді бізде. Мынау міне бізге. Бұл не? Бұл да асқабақтың бір түрі ғой, деме? Бұл патиссон деген асқабақтың бір түрі. Мынау асқабақ. Қарбыздар да сол осы көк жазықтан ғой, иә? Көк жазықта бар, қарбызда бар, баклажанда бар, бұрыш бар. Жеміс жидектің барлық түрі бар деген ғой, иә? Иісі бөлек, иісі бөлек. Сағатта біраз болып қалған екен, бұл жердегі біраз елдердің қазір мұрнын жарып жатқан шығар осы иіс. Малжан ұстайсыздар өздеріңізге? Малымыз бар, бақшамыз бар, картошкамыз, бәрі өзіміздікі. Бәріміз өзіміздікі. Ал бағатын жер бар ма, айтпақшы енді? Мал ұстаған екен бағатын жер болу керек. Қайда бағасыздар? Табын бар ма? Жер бар ғой, табын бар, бәрі бар. Ақылы ма? Ха? Табын ақылы ма, әлде өздеріңіз бағастырмыз? Жоқ, бағат кәдімгідей ақша төлеп, табыншы бар. Кеше ғана құлап көрсін көзін ашсын, мына жерде кафелерімізді көріп ашып қойған екен. Бүгінгі концертке қайдан кеп қалдыңыздар? Қандай мақсатта кеп қалдыңыздар? Иә, бұна ауылым Алтын Бесігім атты бағдарламада. Осы ауылда кәсіп істейміз, ұстазбыз. Осы ауылға үлесімізді қосып, осы ауылдың үлкен осының іс-шарасында өнерімізді паш еткенбіз. Енді біз осы КТ телеарнасында Кешжайық бағдарламасына барып қатысқанбыз. Сол қуанышымызды, сол әнімізді бүгінгі осы ауылым Алтын Бесік тойына тарту етіп отырмыз. Ай бәрекелді. Сұлу қыздар, сіздер ше? Осы ауылдан сіздер ме өздеріңіз? Иә, осы ауылдың келініміз. Күншуақ бала бақшасында тәрбиеші болып жұмыс істеймін. 10 жыл болды. Ауыл күніміз құтты болсын. Бүгінгі концерт өте жоғарғы деңгейде. Қосылып жанып күймесін десең, басына жаным шықшы төбенің. Жүрегім менің дүрісіл дейді, алға тартқан моторыдай. Ай, ей, ей.
ең басты мақсатымыз «Таза Қазақстан» акциясы аясындағы үлгілі көше, үлгілі отбасы, үлгілі аула, таза ауыл бойынша критерийларымыз бар. Ауылдың тұрмыс тіршілігінің, шаруа қожалықтарының өнімдерін бағалаймыз, жұмыссыздық деңгейін қараймыз, өзін-өзі қамтыған жұмысшылар қанша екенін, жас ұрпаққа жалпы тәрбие өнеге болатын, мені қазақтың салт дәстүрлерінде көріп жатсыз, ұмыт болған салт дәстүрді жаңғыртып, көрсетіп жатыр. Еркін сөйлей аламын, және болашақта мен француз және испан тілдерін меңгеруді көздеймін. Және менің өмірлік ұстанымым көп оқысаң, көп білесің. Керемет, кезек сенде. Мен ойлап тұрым, саған мынандай тақырып берсек. Жалпы ағылшын тілін үйрену қаншалықты маңызды, өз ойың? I reckon that learning English is very important in
every person's life. People tend to learn English more and more. No matter where you go, English is everywhere. English has become very popular, very demanding, crucial language now. Every people need to learn English for his development. Керемет, енді қазақша? Мен ойымша, қазіргі таңда көптеген адамдар ағылшын тілін меңгеруді бастап, меңгеру қажет, себебі қайда бармасаң да ағылшын тілі әрбір жерде кездестіре аласың. Және ағылшын тілі жаңа белестерге ашатын тіл, яғни қайда барсаң да ағылшын тілін оқып, оны меңгеру өте маңызды. Керемет. Енді құрметті көрермен, өздеріңізде көрген шығарсыздар, Аянат та Дилназ да өзінің ағылшын деңгейі жоғары екендігін дәлелдеді. Қыздар, алғыс білдіреміз. Рахмет, рахмет. Деңгей өте жақсы өзгерді. Қазір жоғары деңгейде деп айта аламын. Ол өзі уже еркін сөйлей алады, түсіндіре алады, ойын жеткізе алады. Ану Камильхан 15 жылдан бері ағылшын пәнінен балаларға дәріс береді. Бүгінде тұрақты келетін 140 шәкірті бар. Осы жылдар бойы ұстаздық етіп жалықпай, балаға бар білгенін үйретуде. Айтуынша кез келген жан үшін ағылшынын жетілдіру қиын емес. Бастысы мұғалім таңдаудан қателеспеу, оның тәжірибесіне де мән беру керек. Ал өзгелердің ағылшын тілінде тез сөйлеу үшін грамматиканы жаттаудың түкке қажеті жоқ деген сөзін мүлде құптамайды. Негізі кез келген тілде грамматикасы сөйлеу мүмкін емес деп ойлаймын. Ол енді Инстаграмнан бір жерден көріп жатсаңыздар, ол кішігірім реклама мекен, сондай адамдарды қызықтыратын, әйтпесе грамматикасыз тілді. Мысалы, грамматика деген ол жалғау, иә? Жалғау, сіз дұрыс сөйлей білу үшін сіздің сөйлемдегі, сөздеріңіздегі жалғаулар дұрыс болу керек. Ал ол жалғауды білу үшін сізге грамматика өту керек. Тек қана бұл жерде грамматика мен сабақ өту тәсілін дұрыс қолдана білу керек. Мысалы, кейбір адамдар болады, бүткіл грамматиканы тізіп, басынан аяғына дейін өтеді, содан кейін барып сөйлейміз дейді. Ол дұрыс емес. Кішкентай грамматиканы өтсенде, оны ауызша жаттықтырып отыру керек. Келесін өткен сайын ауызша жаттықтырып отыру керек. Яғни, speaking мен grammar қатар жүру керек. Әдетте кез келген шет тілінде ойын еркін жеткізу үшін керегі сөздік қордың мол болуы. Әрине, мұны ескерсек, жаңа сөзді есте сақтап қалудың да маңызды екендігін аңғарамыз. Оның бір әдісі өткен сөзден бірнеше сөйлем құрастыру. Сонда ғана жаңа сөз жадыңызда тез жатталады. Біз мысалы бір тарауды аяқтаймыз. Бізде бір кітапта кейбір кітаптарда 12 тараудан, кейбір кітаптарда 10 тараудан және әр тарау аяқталған сайын балалар ауызша сөз тапсырады, жаңа сөздерді жазбаша жаңа сөздерді тапсырады, яғни сөз еті өте маңызды. Мысалы, бір тарауды аяқтаймыз, бізде бір кітапта, кейбір кітаптарда 12 тараудан, кейбір кітаптарда 10 тараудан, және әр тарау аяқталған сайын балалар ауызша сөз тапсырады, жаңа сөздерді жазбаша жаңа сөздерді тапсырады, яғни сөз еті өте маңызды. Ағылшын тілі білу деңгейі өмірге бөлінеді. Оны меңгеру ұзақтығы да әртүрлі. Мысалы, ең қарапайымы бегинер. Бұл кезеңде адам тілді үйренуді нөлден бастайды. Оған қарапайым ережелер оқу және жазу керек. Осылайша жалғасады. Әр деңгейге сай үйреніп жүрген жан білуге тиіс сөздік қор көлемі де бар. Бегинер 500 сөз, elementary 1. 950 сөз, elementary 2, 1300 сөз, pre-intermediate 1, 1600 сөз, pre-intermediate 2, 1800 сөз, intermediate 1, 2200 сөз, intermediate 2, 2500 сөз, upper intermediate 1, 3250 сөз, upper intermediate 2, 4000 сөз, advanced 1, 5000 сөз, advanced 2, 6000 сөз. Байқасаңыз, қазақ тілінде сөйлейтін жандардың да деңгейі әртүрлі болады. Бірі ойын ашық жеткізсе, бірі тіпті кей сөздердің мағынасын жетік түсінбейді. Тіл байлығы мол, сөзді қоры көп, шешен сөйлей білетін.
көрермен, баршаңызға қайырлы таң, тікелей эфирде таң жарық бағдарламасы. Біздің қонақжай студиямызға келген бір ерекше мейманымыз бар екен. Өздеріңізге таныстыра кетейік, бұл кісі шебер Сәния Тұрсын. Қайырлы таң, көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы. Сәния ханым, жалпы қазір енді көрермендер көріп отырған шығар. Мындай енді біз бұрын этажерка деп айтатын едік қой. Түрлі қан салады, тәттілер бар. Осындай ыдысты жасау қалай жасаймыз? Осы жайында үйретесің бе қалай? Иә. Неден бастау керек, неден жасалады, барлығын енді асықпай біртіндеп түсіндірейік. Көрермендер де көрсін. Мүмкін үйінде осындай бір қолдан түрлі бұйым жасауды жақсы көретін жандар көп қой. Мүмкін осы өзіңізді көріп, мен де жасап көрейін деп бір қызығушылық оянатын шығар. Неше неден бастаған дұрыс? Міне, көрсетіп өтейік, мынаны қараңыздар. Мынаны барлығын өзіңіз жасадыңыз ғой, иә? Керемет, мынандай арнайы. Енді мынаны дүкендерден мен көргем арнайы осындай ыдысқа арналған дүниелер. Ыдысқа арналғандар, иә. Бұл мен осы першетканы киеміз. Мен де киім бе? Иә, үйренесің. Қанша уақыт болды жасап жүргеніңізге? Жарты жылдай болды. Тапсырыс көп түседі ма? Иә. Әдетте ғаламтор арқылы сатасыздар ма қалай өзі? Дүкен бар ма арнайы? Арнайы дүкен жоқ, инстаграм салады. Парақшадан сатасыздар? Түсінікті. Мен білуімше енді мына жерде түсіндіріп айтып өтейік. Мынау ыдыс аяқтардың барлығы арнайы шайыр дейміз. Енді кейбіреулер түсінбеуі мүмкін. Смола ол орысша былайша айтқанда, иә. Эпоксидті шайырдан түрлі бұйым жасайды. Мысалға бір біледі, бір білмейді. Ірі қалаларда үлкен сұранысқа ие. Мысалға сағаттар жасалады. Мен білуімше түрлі қабырғаға ілінетін картиналар бар. Енді әртүрлі адам қиялына қарай жасай береді. Ең бастысы біз қазір сәл енді соның әдісін үйренсек, адам өзінің енді әдісін білсе, түрлі бұйымдарды өзінің бір идеясына қарай жасай береді, иә? Yeah. Неден бастаймыз? Біз оңайырақ алып келдік қой қазір. Бірінші мынаны екіге бөлеміз. Міне мына жерде Сәния ханым арнайы қалып алып келген екен. Міне мынау астындағысы, ортаңғысы және кішісі. Бұл енді дүкендерде сатылады, оны табу қиын емес деп ойлаймын. Біз қазір қайсысын жасаймыз? Қазір осында кішісін деп қойып. Міне ең үлкені не үстінде тұратын? Ең кішісі үстіңгісі. Шамамен қанша шайыр керек болған? Кішісін жасауға. Кішісін жасау үшін 150 жетеді. 150 жетеді. Мына ортаңғысына? Жалпы бәріне 500 грамм кетеді ғой. А, барлығыны үш ыдысқа, иә? Үш ыдыс. Түсінікті. Мынадан бастайық ал. Мынадан құямыз ал деймін. Айқа қояйық па? Иә, мына жерге құямыз. Мынау кішісіне шамамен 100-150 дедіңіз, иә? Кішісіне құямыз, иә. 100-де болады. Мынандай кішігірім арнайы таразы сатып алу керек екен, иә? Көріп тұрады ма жерде? 30-40. Өзі түссіз болады екен. Қанша құйдық? Мынандай керек па? Иә, ана сул. Мынандай сулы салфетке қажет болады екен. Қазір. Қанша құйдыңыз? 100. 100 грамм болды бұдан. Қазір енді әрмен қарай не істеу керек? Әрмен қарай мына қатырғышын қосамыз ғой. Қараңыздар, 100 граммдай шамамен міне мынандай шайыр қостық. Эпоксидті шайыр деп аталады екен. Және де мынандай арнайы құтыда қатырғыш сатылады екен. Қатырғыш сонда қанша? 150-ге 50 құямыз ғой. 100 грамм шайырға 50 грамм қатырғыш қосамыз. Мынау таяқшамен болам екен. Оны қазір араластырамыз ғой. Мен сіздің неңізді бір тексерсем, микрофоныңызды. Біз енді тікелей эфир болғандықтан кейін кейде ондай болып тұрады. Қазір көрермендер. Режиссер айтып жатыр, сәл сіздің дауысыңыз қатты естілмей жатыр. Енді дұрыс болды ғой деймін.
Енді мұнадан 50 грамм құямыз, сонда жалпы 150 болады. Жалпы 150? Мұны шайырдың жартысын қосамыз ғой. 100 грамм шайыр құйсақ, 50 грамм қатырғыш құямыз. Солай кете береді, е? 100 грамм, 200 грамм қосық, 100 грамм қатырғыш. Солай арғарай өздері есептей береді ғой. Баяу, шыдамдылыққа жетік. Е, көп болып көсте. Негізі мынандай ыдысты жасауға қанша уақыт кетеді? Енді оның қатуы бар, е? Соның барлығын ескерсек. Жалпы біз таңғы 5-6 сағатта қатады ғой. 5-6 сағат. Түсінікті. Ал мысалға біз мынаяқта көріп тұрғандай, мынау қалыптардың барлығы тегіс қой. Тегіс, е. Ал бұл ыдыстары кішкене шұңғылдау. Енді ішінде қойылған тәттілер енді тұру керек қой, құлап түспей. Жалпы қалай жасайсыздар бұны? Бұны кішкене сол 5 сағаттан кейін қатады ғой, жай қатады да, сәл жұмсақтау болады. Сол кезде тәрелкеге жасап қатырамыз, иіп. Арнайы тәрелке. Түсінікті, бұл яғни қолдың илеуіне қарай кете береді, иә? Мысалға қалай кішкене қатуға сәл уақыт қалған кезде осылай шұңғылдау жасайсыздар. Иә, сәл илейтін дәрежеде. Енді мынаны 3 минут араластырамыз. Жай-жай араластыру керек екен, иә? Қатты араластырса қызып кетеді ғой. Жалпы өзіңіз басқа қандай дүниелер жасайсыз? Жалпы және де түрлі қағва, мешіттердің бәрін жасай береміз. Жалпы сіз тек қана осы шайырмен жұмыс жасайсыз, иә? Басқа да тігетін өнеріңіз бар ма? Иә, тігінші. Заказ келгенде тігеміз. Көйлектер ме сонда? Аха, көйлек. Әртүрлі түстегі. Әйтеу қандай заказ болады, соны жасай береміз ғой, тігіп. Яғни қалауынша кімге көрсетеді, соны кез келген жасай бересіз, қолыңыздан келеді, иә? Түсінікті. Жалпы бұндай өнерді қайдан үйрендіңіз? Осы мен 3 жыл болды жұмысқа кіргелі Ажар ханымға. Сол кісі үйретті ғой бәрін, иә. Арнай орталықта жұмыс істейсіз, сол жерде Ажар ханым сізге осы эпоксидті шайырмен жұмыс істеуді үйретті, дұрыс па, иә? Түсінікті. Сол кісінің арқасында үйреніп жатырмыз ғой барлығын. Мен де қарап тұрмай кішкене. Мен бояу көрсетейін, қазір мынаны не қылсақ. Қазірдің өзіне қатып бара жатқан сияқты. Міне баяу жай менде бәтемдеп араластыру керек. 3 минуттай дедіңіз, иә? 3 минут араластырамыз, сосын қалауынша бояғыш қосамыз, иә? Кез келген түс қой, енді өзіңіз қайсысын таңдайсыз. Тез қатады екен ғой. Біз бүгін қайсысын жасаймыз? Осындай түс жасаймыз ба? Мынаны жасаймыз. Мынаяқта мен көрсете кетейінші. Бұл жерде арнайы тастарды да алып келген екен Сәния ханым. Иә, мынау бір сағаттан кейін, мынан құйып бір сағаттан соң мына тастарды үстіне не қыламыз ғой. Ал бояғыш қосайық. Қанша қосу керек? 3 тамшы жетеді. Аға, мына кішісін қатырамыз ғой, кішісіне 1 тамшы. Кішісіне 1 тамшының өзі жетеді міне. Ана үлкенін неған кезде қатырса, оған енді 3 тамшы керек. Е, мынаның өзі жеткілікті болған сияқты ғой. Иә, кішісіне 1 тамшы жетеді ғой. Сәния ханым, енді тапсырыс түсіп жатса, жалпы мынандай ыдыстың біреуін қаншаға жасайсыздар? 5000-нан. 5000 теңге біреуге? 5000 теңге. Көбінесе ыдыс аяққа тапсырыс түсе ме, сағатқа ма? Әзір негізі сағатқа түсіп жатыр ғой. Мынаны алғаш жасаған кезде ең баста осыдан бастадық қой біз ыдыстан. Бастаған кезде. Сосын ары дамытып кішкене сағат жасадық. Түсінікті. Жеткілікті ма осы? Енді араластырып алдық, бояғыш қостық. Сағаттар шамамен қанша теңге болады? Ол енді қол сағат емес, қабырға кірілетін сағаттар ғой. Ол енді үлкен кішісіне қарай ғой. Масланға үлкендері 10-нан басталады ғой, 10 000-нан кішісіне үлкеніне қарай. Міне мына жақта көрсете кетейік, мынаны былай етемін, көрерменге көрінетіндей. Міне қараңыздар. Жаңағы дайын болған сұйықтықты осындай қалыпқа құямыз. Жетеді. Жеткілікті ғой деме? Енді
Нақты кейбір бұрыштарына теме жетпей қалды? Жетеді қазір өз ағып, бірте-бірте алды. А, күту керек қой, е? Күту керек, е. Өз бара жетпеген жеріне қайтадан құямыз қой. Бес сағат уақыт қатады. Негізі, қайындай бөлмеге қою керек тез-тез қату үшін? Кейбірлер күннің астына қойып отады, кейбірлер керісінше көлеңкеге. Көлеңкеде тұрады, салқын жерде. Салқын жерде болыңыз, е? Таза болу керекші ол жер. Иә, барыншымнан бетіне шаң түспейтін деген. Шаң түспейтін. Тоңазытқышқа қоюдың қажеті жоқ екен. Қажеті жоқ тоңазытқа. Ол шыққан кезде қайтадан тез қатырған менен қайтадан жұмыса кетеді ол. Мынақта мынау таяқшамен жаңағы шайыр жетпеген жерлерге былай әдемілеп құйып жіберуге болады екен. Қазір ана. Мысалға мынандай қанша үлкендігі? 100 грамм дейді ма? 1 килограмм деген. Жалпы осындай мысалға бір мынандай бөтелке қанша тұрады? Шамамен. Білмедім мен алған. Білмедіңіз, е? Бағасын көру керек екен жалпы қанша теңге болады екен. Енді жаңа көргендей көп кеткен жоқ қой. Иә, мысалға мынандай бір құтының өзінде бірнеше мынандай ыдыс жасауға болады деп. Енді мысалы үйде отырған қыз келіншектер бар, кейбіреулер бір кәсібімді ашсам екен деп. Бірақ неден бастарын білмей жүр, мысалға міне дайын бизнес жоба дейікші. Ал құйдық енді? Енді мына шәріктерін кетіреміз ғой бетіндегі. А мынаяқта көрермендер енді көрініп тұр ма білмеймін. Мынаның бетінде кішкентай мынандай шәріктер көпіршіктер бар екен. Оны осымен жайлап байқамаса күйіп кетеді ше. Жай ғана иә. Бүйтіп майдаланады өзі. Біздің көз алдымызда сиқыр болып жатқандай болды ғой. Расында да мынаяқта енді мен көріп тұрмын. Бетте көпіршіктердің барлығы тарай бастады. Жаймен өсіріп кетіреміз ғой. Мына көпіршіктер кеткен кезде жылтырап әйбет болады. Түсінікті. Бұл енді жаңа әдісін осылайша ғой, енді тек қана қатқанын күтеміз. Сосын бір сағат өткеннен кейін мынандай арнайы тастарды себуге болады. Бұның да енді түр-түрі бар ғой дүкендерде. Одан сол мынау қаттырып, тәлелгеге салып, бәрі қатады ғой. Қатып болған кезде мыналарды салып, бүйтіп жасап шығамыз. Мыналарды енді арнайы, бұларды енді дүкенде бар, барымыз білеміз. Бәрін бір жерде сатады ғой. Қажетті, мынандай дүниеде алып кепсіз бұл? Не үшін маска? Маска енді кейбіреуісінде иіс болады ше, мынаның біздің істеткеніміз ғой иіс жоқ. Сол кезде маска табу керек. Енді кері әсері тимесін дейді, иә, бас айналуы мүмкін. Мына фартук бар, бұларда. Иә, ал жапқыш бар. Міне, дайын болды көрермендерге. Мен былай көтерсем құртқаламын ба? Көтерсе болмайды, тігіп қалады. Онда былай көрсетейік. Міне, көрермен қараңыздар. Дайын болды. Бұл ең кішісін жасады ғой, мына үстіндегісін. Дәл осы әдіспен міне астындағысы бар, ортаңғысы бар. Үстіп қайталап жасасаңыз болады. Сосын мен тағы да мынаяқта бір берік тұру үшін астына тағы да бір. Оны кейін. Бұл осы ғой. Иә, сол кішісінен. А, астына мына берік тұрсын деп, бұны енді жаңағыдай ыдысқа салып шұңғыл жасамаймыз. Керісінше тегіс болса, сонда ыдысымыз енді теңселмей тұрады. Түсінікті. Жалпы өзіңіз қазір шәкірт тәрбиелейсіз бе, үйретесіз бе? Ондай жоқ па? Үйретеміз. Қалауынша келуге бола ма? Қанша теңге болады ол мысалға? Тегін үйретеміз. Шеберлік сабақтарын өткізесіздер. Аптасына қанша рет болады әдетте? Аптасына екі рет. Аптасына екі рет келіп, тегін үйренуге болады. Болады, иә. Ол үшін қайда бару керек, не істеу керек айтып өтсек мүмкін. Біздің тұрғындар бар, қала қонақтары бар, қатысып, осы мүмкіндікті пайдаланып, мен де үйренсем екен деген қанша жан бар? Біздің неге барса болады? Орталық. Орталыққа. Орталықтың аты?
өздеріңіздің орталық. Егер, мысалға, біздің көрермендердің арасында келіп, қатысамын деп ниет білдірсеңіздер, біздің өзіміздің таңжарықтың редакциясына хабарлассаңыз болады, байланыс нөмірімізді береміз. Ең бастысы ниет қой. Енді, мысалға, мынау біздің қалаға жаңадан енді ғана келіп жатқан бір қолөнердің түрі, енді тігін бар, енді тоқу бар, кейбіреулері жүнмен жұмыс жасайды, иә? Мынау бір ерекше, расында да қазірден бастап үйреніп, біртіндеп осылай бір кәсібіңізді дамытсаңыз да болады. Жігер қоғамдық бірлестігі де біздер. Жігер бірлестігі дегеніңіз, иә? Жігер қоғамдық бірлестігі. Түсінікті, өзіңіз жалпы жарты жылда, енді бұл жақта қатты қиын емес екен, тек қана шыдамдылық, сосын ұқыптап, әдемілеп, асықпай жасасаңыз, кез келген адамның қолынан келеді деп ойлаймын. Иә? Болды. Енді қалыбы болса да жеткілікті ғой. Осы қалыбы, негізі осы мыналар ғой, осы екеуін теңшей баса. Сымалымен қатырғы үшін. Енді кететін шикізатта көп емес екен бар болғаны жағдағы өзіміз айтқаны шайыр, қатырғыш, қалауынша тастарды қоссаңыз болады, осының өзі жеткілікті. Бояуын теңше баса. Түнті енді Сәния ханым тікелей эфирге келіп, осындай бір өнердің жаңа түрін үйреткеніңізге алғыс білдіреміз. Расында да көп қыз-келіншектерге бір кеңес ретінде қабылдасақ та болады. Енді тікелей эфирді пайдаланып, мүмкін біз сіз өзіңіздің таныстарыңызға, жақындарыңызға сәлем жолдайын десеңіз, мархаба. Ұялмаңыз. Кімге сәлем жолдағыңыз келеді? Жаңа өзіңізді үйреткен кісі бар екен ғой, ол кісіге де алғыс білдіреміз, Ажар ханым дедіңіз, иә? Ажар ханым. Енді барлығы сол кісінің арқасы ғой енді. Мен енді ол жерге кіргелі 3 жыл болды ғой жұмысқа. Бұрын тігінші болғанмын, енді кейін деп бірте-бірте дамытып осыларды үйреттік. Осы барлығы сол Ажар ханымның арқасы деп білемін, сол кісіге рахмет осы күнге жеткізген. Ажар ханымға сәлем жолдаймын. Жалпы қанша қолөнер шебері бар қазір орталықта? Ондай бар. Яғни кез келген адам келіп қатыса ала ма? Иә, өздері келіп, үйренемін дегендер келіп, үйренсе, тегін үйретеміз. Ол жерде жаңағы шайырмен жұмыс істеуді үйретесіздер, тағы не бар? Тігіншілік бар, маржаннан тоқиды, маржандардан қолға тағатын. Түрлі бұйымдар, иә? Абадок жасайды екен. Болады, барлығын кеп үйренсе, барлығы бар ғой бізде. Иә, барлығы бар. Міндетті түрде келіңіздер, қатысыңыздар. Егер мүмкіндік болып жатса, осы мүмкіндік пайдалану керек қой, иә, барынша. Енді тегінде өзіңізде айтып өттіңіз. Ең бастысы ол ниет. Әрине, ал бұл кісілер үйретуге дайын. Ендеше құрметті көрермен, өзіңізге алғыс білдіреміз. Аман жүріңіз, қолыңызға алған барлық бастамаларыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Эфирге келіп өліскенімізге алғыс білдіреміз. Ал біз эфирді әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы енді біздің Талдықорған қаласында жақында ғана зейнеткерлерге арналған ұзақ өмір сүру орталығы ашылған екен. Ең жақсысы барлығы тегін. Кез келген зейнеткер келіп, тіркеліп, мысалға спортқа қатыса алады, йога бар, шет тілдерін үйрене алады. Ең жақсысы бұның басты мақсаты деп айтайықшы, жалпы зейнеткерлердің бос уақытын тиімді пайдалану және де денсаулығын нығайту. Ендеше осы орталықпен менің әріптесім Дана жақынырақ танысып айтқан екен, ендеше көрейік. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Қаламыздағы қазыналы қарттарымыз уақыттарын қалай тиімді өткізеді? Зейнеткерлеріміз бос уақыттарында немен айналысады? Барлықтарыңызға қызық шығар, иә? Олай болса кеттік, бірге көрейік. Қарттарымыз салауатты өмір салтын ұстануда. Белсенді өмір сүруге ұмтылған зейнеткерлер саны күннен күнге артып келеді. Бүгінде белсенді ұзақ өмір сүру орталығында 600-ден аса адам тіркеуде тұр. Орталыққа келіп денсаулығын түзеймін, жақсы ортамен араласамын деген жандарға шектеу жоқ, дейді әкімдік. Аға буын өкілдерінің өзін-өзі дамытуы және еліміздің қоғамдық экономикалық өміріне ықпалдасу мақсатында 21 жылдың ақпан айында Қазақстан Республикалық еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі үлкен іс-шаралар жоспарын бекіткен болатын. Осы іс-шаралар жоспарының негізінде облыс әкімінің қолдауымен қаламызда ұзақ өмір сүру орталығы ашылды. Бұл ұзақ өмір орталықта қазір бүгінгі күнге 300-ден астам осы қаланың аға буын өкілдері келіп осында 20-ден астам әлеуметтік қызмет алуда. Оның ішінде негізінен спорт ойындары, йога бар, бильярд, жүзу дейміз, теннис дейміз, шахмат, шашки, тағы басқа. Сол сияқты жаңағы ағылшын тіліне үйрету, қазақ тіліне үйрету, қаржылық сауаттылық,
сияқты дәрістер беріледі. Бүгінге жаңағы осында келіп жүрген қатысушыларымыз көңіл күйлері өте жақсы. Келушілердің саны өте көп. Әлі де келем деушілер кеп, біздерден жаңағы нұсқау алып кетіп жатады. Орталыққа орналасу үшін негізінде 4 құжат негізінде орналастырылады. Олар негізінде туу туралы куәліктің көшірмесі, жаңа зейнеткерлік кітапшасының көшірмесі, денсаулық туралы 27-ші формадағы үлгі және флюорография дейміз, сол негізінде қабылданады. Енді біздің есігіміз әрқашан ашық. Әлі де естімей жатқан қарттарымыз болса, есігіміз әрқашан ашық. Келіп, осы орталыққа келіп, өздерін өмірлерін ұзартуларына ықпал етулеріне болады. Бұл жерде қариялар йогамен айналысады. Бұл жаттығу бойдағы күйзелістен арылуға көмектеседі және салмағын тепе-теңдікте ұстауға әсер етеді. Йогамен бірнеше ай ғана емес, үздіксіз айналысатын болсаңыз, жүрек қан-тамыр ауруларының қатерін азайтып, артериалдық қысымды қалыпқа келтіреді дейді мамандар. Бұл орталық зейнет жасына толған кісілерге арналған әлеуметтік жоба. Қатысушылар саны күннен күнге артуда. Қарияларымызға бізбен бірге жаттыққан ұнайды. Осы орталыққа келіп адамдардың денсаулығы, көңіл-күйі жақсарып, күннен күнге жасарып келеді. Жалпы жобамыз биыл жаңадан іске қосылды. Сондықтан қатарымызға қосылыңыздар. Біздің есігіміз сіздер үшін әрдайым ашық. Мұнда әр топқа арналған жұмыс кестесі құрылған. Атап өтсек, би, вокал, қолөнер, еңбекке баулу сияқты түрлі сабақ кестесі бар. Сонымен қатар қазақ және орыс тілдері психология, қаржылық сауаттылық, IT, смарт сауаттылық пен шығармашылық бағыттан дәріс алады. Жеке жаттықтырушы да бар. Аптасына 2 рет бассейнге түсіп, бұлшықеттерін шынықтырса, 2 рет бильярд ойындарын ойнайды. Ең кереметі барлық қызмет түрлері тегін. Тіпті қарияларымыздың қан қысымын өлшеп, денсаулығын бақылауда ұстайтын дәрігерлер. Прежде чем прийти к нам в центр, мы требуем с них справки. Біздің орталыққа келушілерде міндетті түрде анықтама болуы керек. Келген зейнеткерлерді бірінші қарап, денсаулығын тексеремін. Содан кейін әркімнің диагнозына байланысты кеңес беріп, жаттығуға жібереміз. Мысалы, бізде беден бөлек йога жаттығу залы бар. Біздің мақсат қариялардың денсаулықтарын жасарту әрі жақсарту. Мамандар әр зейнеткердің денсаулығын үнемі бақылауда ұстауды үрдіске айналдырған. Сондықтан да түрлі жаттығу жасау күн тәртібінде. Бұл жаттығу скандинавиялық жүріс деп аталады. Оның адам ағзасына пайдасы зор. Негізінде белсенді ұзақ өмір сүру орталығы Талдықорғанда 2021 жылы зейнеткерлердің денсаулығын жақсарту мақсатында ашылған еді. Облыста зейнеткерлер саны көбеуіне байланысты биыл 2 қабатты беріліп, салтанатты түрде ашылды. Уақыт бойынша шектеу болмайды. Қарияларға 30 маман қызмет көрсетеді. Тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарға апарып алып келу көлігі де қарастырылған. Мұндай мекемелер келер жылда аудандар мен қалаларда ашу жоспарда бар. Армысыздар қадірменді қалайық. Мен Нұртай Уәлиқызы, осы ұзақ өмір сүру орталығының қатысушымын. Бізде биыл өте күшті жаңалық талды қаламызда облыс әкімдігі осы ғимаратты, әсем ғимаратты қарттар үшін сатып берді. Қазір 300-ден 400-ден артым қарттар үші де демалып, сауығып жатыр. Сондықтан қатты ризамыз, жақсы. Бірнеше түрлі сауықтыру орталығының бөлімдері бар. Біз мен йогаға қатынасам. Керемет, айтарға сөзім жоқ. Үлкен рахметімді айтамын. Облыс қала әкіміне, Талдықорған қаласының барлық азаматтары келіңіздер, сауығыңыздар, көріңіздер, керемет тамаша. Дана Тагаева, Али Қуанышев, Жетісу телеарнасы. Бізге берілген тікелей эфир уақыты осымен өз мәресіне жетті. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Апта басы толағай табыстарға толсын. Ендеше жақсы күнде жағымды жаңалықтармен жүздескенше күн жақсы болсын. Әр шаңырақта Жетісу телеарнасы қосулы болсын.